Қостанай қаласы әкімінің орынбасары Мақсұт Қалиев сот отырысына дейін 2 ай қамауда болады. Еске сала кетейік, ол сыл серіктестігінің директоры Гагик Авнаняннан 13 миллион теңге көлемінде пара алып жатып ұсталған еді. Олардың екеуін 1 тамыз күні мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі Қостанай облысы бойынша департаментінің қызметкерлері тұтқындады. Күдіктілер бүгін тергеу изоляторынан сот залына жеткізілді. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 366 бабы 3 бөлімінің 4 тармағы бойынша күдік туғызған Қалиевке қатысты 148-147 баптарға сәйкес күдіктіге қатысты 2 ай мерзімін қамауға алу туралы бұлтартпау шарасын қолдану туралы шешім шығарылды. Қамау мерзімі күдіктілер ұсталған 2015 жылдың 1 тамызынан бастап есептеледі. Аталған қаулы жедел орындауға жатады.